qumliq kiray. Eliq qiz bilan mumoyni ushurtib qolsam ajab emas. Man qaysof kim? Qumliq degan odatdagi joy emasmi? Bijqitim chirpaqslar, hamma ufqlar. Bo'lmaydi, bo'lmaydi, dast bo'lmaydi nunga chataq yagishmisizlar. Sildigan qushbiroq qiz Aynab butun qumliqning malikisi maqma. Sen ko'rgan ba'zi narsalar qumliqning maxfiyati. Bek ko'p narsani ko'rib ketganlar va bilib ketganlar. Bu qumliqdan chiqolmaydi. Qarg'onda xatarlik yagi endi kelgan o'xshaymiz. Hammola, o'shar bolalar. Hammo bishim deysan. Men uni o'zining to'qini o'zi yeydigan saram qilib qo'yay. Qumliqning o'tirsida odam nima ishtiqanda? Qum xalqim ekindayman. Ma fikimiz tansingda chiroyli bo'lgandekin, bir jin olvostining yavitishi aniqdayman. Voy, o'nay, qayda bexsla o'yaga? Bir odam gul xoyondirib o'ltirdi. Bizni qo'xlavatgan. Mushi chapayka! Makandı köygellerin namlı, çoğun tipteki vahimelik avazlık eser. Üçüncü kısım. Ey Taz, bir kel. Bu acıgan kere, pekirini ocağa dep çakır. Dep ornumdan asla turdum. Ve tol yügürüp, kum tuşup kalan ayığımını silip, içindeki kumunu töküp etkeş. Eliqi gap qilolaydigan toshqonlarni izdidim. Lekin toshqonlar yo'q edi. Xotirjam bo'lib, o'rnimdan turay deb tursam, eliqi momayning kulgan ovozi anglandi. Ma'ushimni ko'rdim. Momay gap qilgan chaqda uning eg'izda bir tot tishini mo ko'ramadim. Momayning tishi yo'qligini ko'rib, men mo kuldim. Bu oljig'an qeri, tishlarini to'kib yetay degan. Lekin özü tüşüp gitti. Sen şun bek edepsiz nimikensin. Lekin bek kızlık balikensin. Munda karısam kısmak gözünden ümitni ködüm. Etkina, sen kimnin balisi? Külkisiden test toktuğan mamayı minin sözümünü anlap yeni külüp gitti. O bir uzun külgendiğin kiyin asta kımırlap yinimiği keldi. Pekir Baratning oğlu Kamal. Avu Aksu degen yadın keldim. Kaşkarca, Xotanca, Hanzuca, Uyğurca 4-5 kıl tilini bilemen. Şuna beni Gocaka deyip çakırsan buludu. Ölgür kıyırışım. Ben seni Gocaka desem bütün kumluk sana baş egidu. Ben mamayının özünü şunca çok süpetlep ketkindin demirimini kıyıp, közümünün karcığını asmanığı karıtıp, vay ölemen kere. Ata poni degen mənini ipadilip bədim. Eliqi alcıgan kere mu, minin məqsidimini düşengendek, yani külüp getdi. Sen şumnun yeşinğa, aklın masken məbdu. Onun sözdün meni dört deginini, ya ki akıllıq deginini bilenmey, onunla sual taşlıdım. Dört demekçi mu, ha? Yaq. Akıllıq demekçi mu ya? Yaq. Emse, otturhal demekçi mu? Yaq. Momay o'xshashlar yaq degan so'zni takrorlab yirib, ichimni siqib etdi. O'zimni ma'nisiz bir ish qilib, vaqt isrof qilayotgandek bilinib, o'rnimdan turib qaytib ketay deb qoyaqa menishni bilanmay qoldim. Qarasam, qumliqning hamma yeri o'xshash. Qoyaqdan keldim, qandoq keldim, hech nimani bilmadim. Shamol chiqqanmikin, yerga qarasam, yerda boya kelgan izim yo'q. Yana beshimni qattirdi. Amal yok. Eliqi mumayga yani gap kılışkı mecbur buldum. Ey muma, kayıs tırıp ki mansam mahallige çıkalayım ben. Çıkanmaysan. Bu kumluğunun kak otursi. Maşini degen nersidi mansan bir günde aran çıkalasan mekin. O şundak digeş man karap mezgıra arlaş külüp koydu.
Мен оның мені заңлық қығалығыдың сәл атчығым келді. Лекен оғыл балы тұрып, бір мұмай білән кәп такалы ішіні қалымай, мейгімді күліп қойдым. Мұмай күлгінімні көріп шындақ деді. Вүшім! Немеге күлі сән? Сән немеге күлдің, ә? Мен сенің қомлықты өліп қалыдығалығыңғы күлдім. О, шындақ деп құрсынып қойды. Боқытым сәл атчығым келді. Чөнки бұ әбге қері күлмей тұрып кеп қыған еді. Күлгінні чақ-чақ деп түшінай. Әмсі күлмегенні жо. Бұ иніқла менің өлімімні тілігелдік болмай неме? Әй, сән қері немішкі бұ ерінің құмлықның отырсы дейсен. Мен бұ ерге көп болсы, бір саат жүгіріп кәген тұрсам. Сән хошыңдың кәткен жай бұ ер әмәс. Мұш ер шу. Әмәс. Шу. Әмәс, әмәс. Әй, есіт. Мұмай яны құрсынып қойды. Гәрче, оның білін талашқын болмысы мұ? Қайыз тірәпке меніңізді білінмеге әшке, яны оныңдың сұрашқы мәжбір болды. Чүнкі, қарғылачы маңсам, қомлықның оттырығы кіріп кетідіған іш чықатты. Лекін, бұл Мұмайның нервісі ажыз мұ? Яки қастан шында қылып атамды қандақ, маңа қайтар елні дәппәгелі онымай ватады. Мән Мұмайның әқлі хұжыны сынап беқіш қиялығы келдім. Мұма, кәне даңа, бұл қайар. Құмлық. Бұ яды қаншыдал құмба. Сән авал менің чечімні санап түгет. Андын мен саңа құмлықны санап берей. Ә, мақұл, башқы кеп сорай. Сілі бұ ярны құмлықның оттырсы дейла. Әмісі, бұ яге сілі қандақ келі. Мен бұ яге кәгілі 500 мың ел болды. Оф, әвлия әзім сүнву көңдің мұ ұзын өмір көріпті әмісі. Мән оны тонымайды кен мән. Лекен ұзақ ел бұрын бұл құмлықны нұрғын карвалла кесіп өтәтті. Оф, мұма, ұзақ ел бұрынғы ішіне кім көріпті? Мән көген. Мән мұмайның сараң ішкәлігеге толық ішенгендің кейін, сараңның кәйнеге кірсен пох кәйсен деген кеп есімге келді. Қарғанда бұ жайдың кетіште өзімге таянмысан болмайдыған тәкілатты. Мұма, қошамса, мән маңай. Әй, шум, авал қосығыңғы бір немі еп, аңдын маң. Мұшу тәрәпке 5-6 күн маңсаң, шықып кетәләйсен. Мұмайның сөзіні аңлап, қаттық ечіп кеткен қосығым ядымық келді. Демесі мұ, қосығым бәкле ечіп кеткен еді. Адатта, бір әкін аш қалсам мұ, бұндақ ечіп кетмейді. Мән юзімні қылын қылып, Мұмайның кәпісіге кірдім. Сырттан қарыса кішік көріндіған бұл кәпінің іші хейлі кәңірі болып, адди сарамжалаштырылған еді. Мәселен, лыққыды соқачыланған бір тал әскі күп. Қоңы күйіп кеткенде көріндіған яғаш қазан. Тері кигіз, тері йотқан дегендек әммісі бұрынғы заманның нәрсілері еді. Қарап тұрсам, Мұмай ілгі қазанды инжіқлап тәст көтіріп ошаққа асты. Андын қылын туақны көтірген еді, іштідің немі шығар екен деп тұрсам, қазанның іші құп-құрық еді. Қарапты әрвайым қырық кез өрлеп кетті. Шотап қосуым бәк ашқан боғашқа, ішімді Мұмайның нәтчіні тіліп әттім. Чүнкі байдың бері құрық кеп сатқыча тамақ әсі болмамды. Өз-өзімге қақшап олтырып, бірдімді ұқылап қапты мен. Шымда бәхайбәт қәлә алды тұрғыдек мен. Әтрапта нұрғын адамлы, яқ, адамлы әмәс. Адам шәкілілік тұғырықла ұяқ-бұяқы жүгіріп-жүргідек. Яны нұрғын жылан чайалла. Істіптектек қап-қары сайы сыман адамлы ұяқтан-бұяқы меңіп-жүргідек. Мән меңіп қәлә ішіге кірепті мен. Қәлә лық алтын білен безелген болып, алтын шәрі деп атығыдек мен. Дәл ашу түшін білен, мән 13 елдің бері сөзлеп жүрген алтын шәрі ва қәлә деген жай шу еді. Лекін бұ пәкәт түш еді қалас. Бір жағды ойғынып көзімні ашсам, алдымды пола тұрыпты. Жүгіріп орнымдан тұрып кеттім. Мана, тошқанның арқы пүтіне саңа бәдім. Әң яқшы көш шықырған ері арқы пүті. Мұмай шындақ дегеш, ор шықып тұрған полоны алдымға қойды. Полоғы санжып қойылған яғаш қошық білен ешке башылдым. Тамақ яп оған дейін кейін, Мұмай мені алдыртып сыртқы еп шықты. Мау тәрәпке маңы сән, азырақ маңсаң адам ба, сені апырып құйыды.
Мен айрылық білен мақұл деген мәніді бешімді ләңшіттім. Мұмай иллық күліп қойған дейін кейін бешімді сылап қойды. Әмді маңай деп тұрсам, байық кәпі іштедің бір қыл құш бұрақ демақларымыға орылған дек болды. Шындақлы кәпіге қарысам, еші мән деметлік. Чырайы ойдак гүзел бір қыз ішіктен бешіне чықырып, маңы қарап тұратты. Ой, бұ қыз кем әмді? Лекен, мән бая оны көмегендім ғо. О, менің нәурем. Өзі құш бұрақ. Лекен, бәй кәпсіз чоң болды. Еш кичік болғашқа, сені азырақ аварчалық құйыпты. Шындақтымы оныңдың рәнжімі? Чүнке чоң болғанда, құмлық кәгенде, о саңа ярдам қылыды. Мен әмді құмлық келіп ойнымаймен. Меніңде нәуіріңіз бәкілі чырайлық қызген. Бұ пырақ ашу қыздың тарап атамда? Ха-а, о ачығы кәсі сесіқ, құш болса, мезлік пырайды. Бәк қызыққен, сізді әсіліп тұрмен, ома қыз. Хош әмсі. Мен еліқ қызыны чырайлық деп мақтап, оны әсіліп көрді қалығымды дегенде, қыз жақтыраптың шындақ күшті құш бұрақ тарап кетті. Мен оның еріні пұрап, бәдінің бір қыл бошап кеткендек болды. Көзім қаранғылашқандек болып, жайымды да олтырып қалдым. Құлақ түйімді, енчіке, шындақ жықымлық бір авазда, ұзын илладың кейін көрішәйлі дегендек сезім болды. Мен бірден тінішілініп алғандан кейін, ішкі қолымны тіреп, орнымдың тұрып, ұла білен қоштастым. Андың құмлықта бұндақ гүзел қызны ұшыратқанымдың әжепленгеш, елімға раван болды. Қызның гүзел симасы сүреттек көз алдымдылық қитіп қалды. Мен ұватты мен. Мен ұватты мен. Мамай көрсеткен тәрепке нәтчі аш піші маңған дейін кейін азырақ ойынып қалдым. Әй, тоқта. Әсілді бұчақ үші мәлі көрінсі тоғыр болатты. Лекен мәлінің сайысы мұ көрінмеді. Әжіба, мән башқы тәрепке меніп кеткенді мәмі? Яғи, бая мамай дегендек расылық құмлықның оттырсығы кеп қалдым мұ? Лекен мән пәкәт бір саатлі жүгірген тұрсам. Қандақ болып, құмлықның оттырсығы кеп қалы мән. Мұмайдың немішқы сұрап бақмағанды мән. Жайымды олтырып, болған ішланы қиял қып бақтым. Демісім о, мән ұшымдың кетіштің бұрын тұрған жайым білен, азырқы тұрған жайым, ішкісі ішкі дүния еді. Әр қанчы қарап мұ, кәген елімні пәріқ әткелі болмайды. Мән зады қайыс тірепке меніңізді білмей тұрған чағда, жирақтың бір қанчы машины киловатқалығыны көріп, қаттық қай ажалландым. Вә бар ауазымды чықырып, бар қырдым. Әй! Әй! Мені құтқызыңлар! Машина мән тірепке жықылап келешке башылды. Лекен, ола маңа 50 метр қағанда, машинны тоқтытып, бар қырды. Әй! Сән кем? Ака, мән оқуғы че! Мені құтқыз беліңла. Өзің елғыз ма? Ә, елғыз. Әмісі бойағы қандақ келді? Мен меніп келдім. Ола ауазымны аңлап, машинны әйдіп енімігі келді. Андың машиндың бірнәтчі әрби вә бірнәтчі профессордек чоң-чоң көзденіклеріні тақы баған ішкі яшты чоң адам түшті. Әрби жігітлердің бірі енімігі келіп, өлчемлік дөләт тіліді соғырды. Сіз кем? Бұй ай қандай кеп қалдыңыз? Мен ұлаға немі дейшімні біленмей олтырып кеттім. Ақыры, шындақ тәсті қандақ кәгелігімні десем, еліқі жігіт ішенмеді. Құқа, бұй әдеген құмлықтың нәқ отырысығы тоғыр келеді. Егер құттан тәуәлігетін кірген болсыңыз, ұшып келдіңіз ма? Ұшсыңыз ма келенмейсіз? Нәчікін болды, құмлықтың мәркізді құмбыран чықып атқылы. Біз мұ 5 күнде аран кеген тұрсақ, оның үстіге емәлікіміз жоқкен. Яқсы, рас кеп қана. Мен немі дейшімні біленмей тұрып қалдым. Оныңға кәп қылып түшендіріп боламайды қалығымны білеттім. Чүнкі өзім о қандақ кәгелігімні білмейді ған тұрсам. Шу халатта немі дейшімні біленмей жығылап кеттім.
Yançığımını aktırsam, təliyimge yançığımdan bugün ettigen Xotan'ı kaygıcı oltırgan maşından bileti çıktı. Yelik jigit biletini körüp, Çeslağı yeniş-yenişlap karap ketken deyin kiyin sordu. Üyünüzden numarını bilemsiz. Bilemen. Yelik jigit yoğan bir telefonunu çıkırıp mağa sundu. Mən telefonunun numarını besip bədim. Apanızın ismini mi? Güher kız. Sizden ısmınız şu? Kamal. Biz şunda paranlaşıp durgan çağda apam telefonunu aldı. Vay, yakışımsız. Mən sakçı. Oğlunuzu teklimekan kumluğundan otturursa da tepi aldık. İsmi Kamal ken. Uş, mağışım kumluğda neymiş kıldığında deymen. Fıkam, hapımay mağdır ve silah. Ya birden durup dursunlar, mən berip ekil valay. Aca, bir yagin maşını mağsalar neç günü aran kilila. Xotamilen boğan aralıkı neç yüz kilometre kilir. Sakçının gepini anlığan apam özünü ekmek kılınıp atkandak his kıldı mı aytavur? Galit sualdın birini sordu. Fıkam çakça kılıp atamla. Silere sakçı mı ya? Her bir yigit külüp ketkendiğin kiyin apam bilen cık takalışıp oldurmayı telefonu koyuvetti. Andın başka bir yerge telefon kıldı. Manumunun ilgisinin oranı kayardık gel. Derhal bana teşhürüp be.